Метропавлдағы Ойқала шағын ауданда табиғи апат салдарынан зардап шеккен үйлерді жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Айыртау ауданынан келген 5 механикалық бригада осы аумақтағы 111 үйге жауапты. Оның 83-і тұруға жарамсыз деп танылған. Бүгінде 41 нысанды сүру жұмыстары басталып кетті. Ойқала шағын ауданының тұрғыны Мария Шатнықтың бұл үйде тұрғанына 30 жылдан асқан. Баспана тасқын кезінде су астында қалып, қазір қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Іске Айыртау ауданының механикалық бригадасынан 7 адам кіріскен. Бүгінде мұндағы еден толық ауыстырылып, жаңа терезелер орнатылды. Енді үйдің жоғары бөлігін қалпына келтірмек. В каком состоянии был дом? Это был... Тасқыннан кейін үйді көргенде қатты таңғалдық. Жағдай өте нашар болатын. Бөлменің терезесіне дейін су тұрды. Қазір механикалық бригада жөндеу жұмысын жүргізіп жатыр. Балаларға алғысым шексіз. Бірнеше аптаның ішінде жағдайды реттеді. Айыртау ауданының механикалық бригадасы Ойқала шағын аудандағы жұмысқа 2 мамыр күні кіріскен. Белгіленген аумақтағы 100-ден астам үйдің 28-і қайта қалпына келтіруге жарамды. 25 баспананы тұрғындар өздері жөндемек. Бүгінгі күні 41 үйді сынысқа шығардық. Жалпы 7000 тонны қоқыс шығарды. 25 үйді өздері үйлер істеватыр, өздері хозяевтар істеватыр. 3 үйде біздің механизированный бригадалар істеватыр. Сол ремонтты 1 тамызға дейін бітіруге тырысамыз. Айта кеткен жөн, Айыртау ауданының механикалық бригадасы құрамында 40-тан астам адам бар. 20-ға жоқ техника тартылған. Айнұр Досан, Қуанар Абдрахманов, жаңалықтар қызметі.